Salamatsızlar mastuliyetler. Türk halkları tarihi fennin dersimizi başlayalım. Ders tahribi yerke orta asırlık Türk'ü memleketleri. Ders sıraqları Türk'ü yazma eskertmişleri. Birinci sıraq. İkinci sıraq. Aşina Türk'leri. Türk qağandığı. Üçüncü sıraq. Batıs Türk qağanatı. Üçüncü sıraq. Şıqıs Türk qağanı. Bu sabahta sonmen Türk'ü Kağanatları, yani Türk'ü Batıs, Şıqıs Türk Kağanatı, yani Türk'ü Kızı Eskerçileri Turalı Karastıramız. Eskerimizde bolsa, ülken sabahta osu Türk'ü Kalıqtarının ertedegi ata tekler sanaladı, ğındardı karastıran edi. Sol ğındardan kiyinge, tırnağı osuların ornında payda bolğan, Kazakstan teritoriyasına mekendegen kalıqtar osu Türk'ü Kağanatları edi. Birinci sırak sonunun Türk'ü yazda eskertmişleri deyiptir. Jalpı Türk'lerden yazda eskertmişleri bu Türk'ler, Türk'ü halklar tarihin zerke tanıda mağızı, kundu direk olup sanaladı. Yani Türk'lerden özlerinin dövlet tırgan kezinde onlar özleri kay kevreden mekten etti, sol jürlerde osu tasqa jazılan jazmalarını kaldırıp kettin. Türk'ü yazda eskertmişleri bütün Türk'ü halklar turalı, olardın tarihi turalı sır şertir. Ғалымдардың топтауы бойынша орналасу жеріне қарай көне түркі жазуларын үш топқа бөлеміз. Біріншісі Енисей ескерткіштері. Яғни орналасқан жері Енисей бойы, Тува, Кавказ, Алтай республикалары, яғни Ресейдегі сол сияқты Новосибирск облысы мен Ертіс бойында 5-7 ғасырдағы жататын 150-ге жуық осындай ескерткіштер табылған. Келесі тобы осы түркі жазба ескерткіштерін бұл талас ескерткіштер деп аталады. Талас ескерткіштері яғни оңтүстік Қазақстан, Жетісу, Сырдария, Сыр бойы яғни Қырғызстан жерлерінен табылды. 8-ші ғасырға жататын мұнда 20-ға жуық ескерткіштер табылған. Келесі үшінші бұл үлкен бір бөлігі Орхонинский ескерткіштерді яғни Моңғолиядағы Орхон, Селенга, Кола өзендері бойында орналасқан көптеген тасқа жазылған ескерткіштер. Хронологиясы 7-8 ғасырларды қамтиды, 30 шақты ескерткіштер шыққан. Бұлардың және аттары бар. Құтлық ескерткіші, Білге қаған, Күлтегін, Тоныкөк, Күлітшор, Мойыншор деген аталады. Осы ескерткіштердің барлығы да осы бірінші түрік қағанаты, батыс түрік қағанаты, шығыс түрік қағанаты, түргеш, қазар, ұйғырлар сияқты қағанаттардың өмір сүрген уақыты мен территорияларынан табылды. Бұдан басқа ғылымда көне түркі жазуларының Тибет аймағындағы және Еуропалық далалардағы да нұсқалары белгілі. Енді осы жазба ескерткіштерін зерттеу туралы айтып кететін болсақ, яғни бұл жазбаларды зерттеу негізі Минусинска ойпатын зерттеген мына 19-ші ғасырдың басындағы Страленберг пен Мессершмитт атты неміс ғалымдарының еңбектерімен тығыз байланысты. Яғни 1727 жылдары табады, олар осы аймақтан жазбаларды табады алғашқа. Жиналған деректер ғылыми тұрғыда екшеліп, 1729 жылы Бейердің Санкт-Петербургтегі Ресей патшасының ғылым академиясының жазбасында жарияланады. Бірақ енді бұл жердегі ескерткіштер әлі де үзік-үзік толық мәтіндер толық емес сондай жағдайда болды. Бірақ дегенмен де бұл алғашқы жаңалық ретінде көптеген шығыстанушылардың назарын аударды. Сөйтіп Страленбергтің өзі 1730 жылы өз зерттеу қорытындысын көшірмелерін жариялайды. Жаңағы жазулардың көшірмелерін жариялайды. 1889 жылы бұдан кейін ғалымдар тағы зерттейді. Сол Ядринцев, яғни 1889 жылы Моңғолия далаларынан тапқан жазулары көне жазулардың толық сақталған және көлемді үлгілерін ғылыми ортаға әкелді. 1893 жылы, 93 жылы дат ғалымы Тұңғышы Томсын бұл жазуларды оқудың кесін тапты. 1894 жылы Радлық әлігілі әйгілі лингвист ғалым Орхон жазуларының оқылуын және аудармаларын жасайды. 1895 жылы Енисей жазуларының да оқылуы мен аудармаларын жарыққа шығады. Осылайша Орхон жазбаларын әлі де зерттеу жалғасады, сөйтіп дәл әрі толық аударған ғалым бұл мал.
1893 жылы Милярянскийда орхон жазбаларын зерттеп, 7-8 ғасырлардағы түркілердің ішкі саяси әлеуметтік жағдайларына шолу жасайды. Бұстай көне жазба ескерткіштерді пайдалана отырып, олардың әлеумет-экономикалық жағдайын сипаттаған ғалымдарға тағы да бар тілтек аламыз. Бернштан, Толстой, Киселев сияқты ғалымдарды айтуға болады. Осы сол сияқты әйгілі ғалым тарихшы Кляш Торнидің осы жазбаларын зерттеуден кейін пайда болған еңбегінің аты ертедегі түріктердің руникалық ескерткіштері Орта Азия тарихының басты деректері деген еңбегі еді. Енді бұл жалпы айтылғанымыз біз жаңағы ежелгі түркі жазба ескерткіштері туралы. Келесі мәселе Ашина түріктері, түрік қағандығы деп аталады. Ашина туралы аңыздарды сіздер білесіздер, мектептен де өттіңіздер. Жалпы түріктердің мифологиялық әңгімелерінде көк бөлмен байланысты нанымдар жиі кездеседі. Сол аңыздың бірі естеріңізде болса, осы бір шағынау ғұндардың өздеріңіз білесіз кезінде екіге бөлінді де бір бөлігі батысқа қарай жылжыды, бір бөлігі осы сол Азияда қалды деді. Осыдан кейін солар 5-ші ғасырға қарай жалпы ғұндар ыдырай бастайды. Сол мемлекеттер болмаған кездерінде, мемлекеттер болмаған кезде олардың осы ғұндардың бір тайпалары жаулары шабуылдап, деректер бойынша қытайлықтар жаулары шабуылдап, оларды жаңағы бір баланы ғана тастап кетеді екен, онда да аяқ қолын кесіп қиналып өзінде батпаққа қалдырып кетеді екен. Ол жаңағы баланы көк бөрі қасқырдың қанжығы дейміз, яғни сол асырап алып аман алып қалады екен. Содан кейін ол содан кейін жаңағы ол тірі қалған есік оны өсіреді екен жаңағы бала. Соны жаулар тағы да сол тірі қалған есік көреге келсе жаңағы қасқыр тағы да оны құтқарады екен. Сонымен аңыз бойынша екі құтқарады. Сөйтіп көк бөріге жалпы түркі халықтары өздерінің құтқарушылары ретінде тәңірдің жіберген жаңағы өкілі ретінде сенеді екен. Бұдан кейінгі тарихи бір әңгімелерде де Оғыз қағанға қатысты әңгімеде де Оғыз қаған өзінің әскерімен соғыс саласында жүрген кезде оған бір көк бөрі кезігеді. Бұл да мифологиялық әңгіме. Сол кезде оған жол бастап осы жаудың жаумен жаңағы соғысудың жақсы жолдарын көрсетіпті. Соның нәтижесінде осы қасқырдың көмегімен осы жеңісті Оғыз қаған жеңеді екен. Сөйтіп бұдан кейінгі де деректерде осы көк бөріні олар өздерінің құтқарушы ретінде сенеді екен. Яғни үшке бөлуге болады бұл наным сенімді. Яғни бірінші руны негіздеуші, яғни әке ретінде көк бөріге көк бөріге сену, яғни Ашинаның өзі сол жаңағы жалғыз қалған бала мен қасқырдың арасынан туған баланың біреуі дейді. Он бала келеді, соның біреуі Ашина дейді ғой. Одан екіншісі көк бөріге көсем ретінде сену, үшіншісі көк бөріге жаңа айтқан аңыздар бойынша бұл құтқарушы ретінде сену. Яғни мінекей осындай аңыздар бар. Ашина түркілері деген кімдер? Яғни бұлар сол хун тайпалары. Ашина басқарған хун тайпалар Алтай тауын мекендейді. Олардың өзінің орналасқан жерін Ергене күн деп атаған екен дейді. Ергене күнге де байланысты өздерінің дастандары бар. Олар бұл құндар аңшылық басты кәсібі аңшылық мал бақты және сонымен қатар басты кәсібі металл өңдеу. Бұл өздерінің металдарын түрлі химиялық жолмен өңдеп сапалы темірді өңдейді және сол темір арқылы олар сол кезде көрші елдермен байланыс жасап жаңағы саудаға айырбасқа пайдаланып өздерінің нелерін жаңағы елдерінің жағдайын жақсартқан деген мәліметтер. Ал бұл кезде сол 5-ші ғасыр, яғни аяқ 6-шы ғасырға қарай Қытайдың өз ішінде де бытыраңқылық болады Қытай елдерінде. Соның ішінде батыс Вэй мен солтүстік шығыс Вэй әулеттерінің арасында да араздық туған кез екен. Сол кезде батыс Вэй Ашинамен, ал шығыс Вэй жағы Журандармен одақ жасайды. Ал Журандар деп отырғанымыз сол кездегі 5-ші ғасырда Ашиндар бірікпей тұрған әлсіреген кездерінде сол кезде жаңағы мемлекет деңгейіне жеткен ел болады және жоржандардың өзі сол ашиналықтарды ығыстырып алтай деп саналады деген деректері. Сол батыс Вэй мен Ашинның одағы және Ашин одағымен кейін түркі тайпаларының басқарушысы Бумын бірігіп осы жоржандарды жеңеді. Яғни бір кездері жоржандардан оларға тәуелді болып тұрды да 6-шы ғасырға қарай жоржандарды Ашина Бумынмен бірігіп және батыс Вэйдің көмегімен бірігіп жеңеді. Және осы кезде тағы да бір тарихи оқиғалар
Филист тайпалары туралы, филист тайпаларды жужандарға қарсы көтерілді. Сол осылар барлығы бірігіп, жужандарды жойды деген деректер бар. Сөйтіп, осы жужандарды, яғни немесе аварлар деп аталады екіншісі. Жеңгеннен кейін 500-тегі 46 жылдары бомбы күшейеді, яғни өзінің қаған қолын жариялайды. Түріктер қайтадан бас көтеріп, оны мемлекет ретінде қабылдап есептейді. Бұрынғы ғұн ұрпақтары 50 мыңнан астам жаңағы көрші бір керектермен шайқасында да 50 мыңнан әскер сондап өзінің әскер қатарына қосты дейді керектер бойынша. Сонымен 552 жылы түріктердің аварларды басып алуы, кейін қаған атағын алуы, одан кейін бумын алғашқы қағаны болады да түріктердің, одан кейін қара еске қаған болады. Одан кейін еркен деген қаған болады, ұлым хан қаған деген атпен белгілі. Бұлар сол 6-шы ғасыр бойы көрші елдерін шабуылдап территорияларын күшейтеді, жалпы түркі қағандығы күшейген келтірді. Шығыста қай тайпаларын, қидандарды және оқыс аталар тайпаларын солтүстікте енесе қырғыздарын өздеріне бағы. Ал батыста оның жорықтары ештемей, яғни ескемей дейді бір деректерде, бір деректерде ештемей. Яғни басқарады, бумымен бірге болып, осы 10 түмен әскерді басқарған. Ху ел немесе соғдылықтарды жуастуға аттан деген деректер бар, яғни бағындырды. Сөйтіп жорықтарында осылай 6-шы ғасырдың 2-ші жартысында түрік қағандығы үшін сәтті болады. Бірақ 7-ші ғасырдың басына қарай енді түрік қағандығында бұрын көп жерлерді ол басып алған кезде сол елдің әскерін өзіне қосты, сөйтіп қыштың күшімен құрылған мемлекет әлсірей бастайды. Яғни түрік қағанаты сонымен 63-ші екіге бөлінеді шығыс және батысқа, оны сіздер білесіздер. Негізгі себептер дейтін болсақ, әлеуметтік қашықтықтардың шиеленісуі, мал індеттері, жұттар және ашаршылықтың болуы, сосын тағы да бір үлкен себеп бұл су қытайының қағанат шекараларына қайта қайта жиі шабуылдауы және соның ішінде тағы да бір басқа себеп ретінде атауға болады жұпы қағанатының өз ішіндегі тайпалардың автономиялану үрдісіне ауыса бастауы, яғни ішіндегі халықтардың жеке өзгелігін өзіне алуға ұмтылыс қарайды. Сөйтіп нәтижесінде осындай жағдайдан кейін 63-ші екіге бөлініп кетеді. Батыс қағанаты, яғни бұл Жетісуда болады, астанасы Суяб қаласы болды және деректер бойынша батыс қағанатының шығыс түрік қағанатына біршама тәуелді болды деген келтіріледі. Ежелгі аумағы, ежелгі үйсін жерлер, яғни Жетісуге орналасады. Негізгі этникалық саяси ұйытқысы 10 тайпа, 10 ұлының мекендеген жері болды. Сонымен қатар түрік қағанатының шығыс түркістан мен орта азиядағы жерлері болған соны соларды иеленеді. Мысалы самарқан, маймур, кешне, нақши иштихан тағы да басқа кушане сияқты жерлерді мұралыққа алды. Қарап отырсақ батыс түрік қағанаты Қазақстан территориясынан қазіргі көп жерлерін сол батыс түрік қағанатында тиесілі болды. Ал шығыс түрік қағанат қазір дегенде айтамыз ол уже қытай территориясына қарай болды, моңғолия далаларына қарай болды. Шаруашылық туралы айтып кетейік, енді сіздер біздің әлеуметтік қоғамдық құрылысын сіздер семинарда қарастырасыздар. Шаруашылығы әрине көшпелі мал шаруашылығы және біртіндеп бұларда да жер иелену, жердің иелері сияқты қатынастар, феодалдық қатынастар деген кейбір белгілері болды. Одан кейін бұл кезде де сол түркілер жиі байланыс жасаған византия, иран сияқты дамыған елдерде феодалдық қатынастар болған еді. Және сол сияқты Кавказ, Хазар патшалығымен байланыс жасап тұрды. Батыс түрік қағанаты сонымен қатар шаруашылық саяси байланыстар аясында соғдымен Жетісудың батыс түрік қағанаты жалпы сауда қатынастарын дамуда соғдының және Жетісудағы соғдылардың тіркестерінің ерекше рөл атқарғанын айтып кеткіміз келеді. Келесі шығыс түркілер, яғни шығыс түрік қағанаты. Мұнда бұл 630 жылы шығыс түрік қағандығы жаңағы екіге бөлінгеннен кейін бұлардың шығыс түрік қағанатының территориясы орналасқан жақ Қытай жағында болды, яғни Моңғолия далаларында. 630 жылы бұл жаққа Қытай қайта қайта шабуылдап тұрады. Қытайдан жеңіліске ұшырайды, тағы да 630 жылы Ордос пен Шансиге қоныстандырылып Қытай империясының құрамында болады.
Aksiyetlerin, osu şıkkı tırpağanatının aksiyetlerin ve bir bölüge Kıtay imperiyasında bilgide boladı, kizmet doları Kıtay'a kizmet jasaydı. Jäne tağı da bul halka eñ awyr tiygeni Kıtay imperiyasının soğuklarına katısuu boldu. Bul karaңыз 60-30 жыл, сөйтіп 50 жыл бойы осы шығыс түрік қағанаты шынын айту керек Қытайдағы тәуелді. 69-81 жылдары түріктердің көтеріліс болып, сол ашинадан шыққан көтеріліс болады да, сол көтерілістің бірақ қытайлықтар қайтадан басып тастап жатқан кезде бұл өзінің көсемі құтылық Гобиге қарай шегінеді және ол бірсыпыра түрік тайпаларын екі алып кетеді. Сол Иншан тауына орнығып өзінің сол түркілердің қол жинап күшейе бастайды. 682-685 жылы Шанцидегі император әскеріне қарсы сәтте соғысып өз мемлекеттерін қайтадан құрады. Сөйтіп Гелтерс өзін қаған деп жариялап, түркі империясының қайта құрылған болған. Гелтерстен кейін қапаған қаған болады. Одан кейін шығыс түрік қағандығы әскерлері саяси даму жағынан шартта өрістеп, қапаған қаған тұсында Қапағаннан кейін оның орны інісі Елтерістің ұлы Білге қаған отырады. Білге қаған сөйтіп көк түрік әскерінің бас қолбасшылығын өзінің інісі Күлтегінге береді. Яғни Білге қаған Күлтегіннің заманы басталады. Одан кейін бұлар осы Тоныкөктің көмегімен көк түріктердің артын әлемге ашып әскери, саяси және мәдени саласында түйіні орын алды. Яғни сол кезде қайтадан өздерінің бұрынғы құдіретіне жете. Ұзаққа созылмай, алдымен Тоныкөк мұнда бірақ бұл ұзаққа болмайды. Ұзаққа созылмайды бір ғасырдан кейін бар. 725 жылы Тоныкөк, одан кейін Күлтегін 1944 жылы Білге қағанның өлімі осы Күлтегін мемлекетінің ыдырауына алып келеді. Дағдарысты пайдаланған басмыл, қарл, ұйғыр тайпалары бірігіп, көк түріктердің билігіне қол салады. Яғни сөйтіп 745 жылы құртылық Білге ту атанған ұйғыр басшысы келіп өзін қаған деп жариялайды. Өтікенде ұйғырдың түркі мемлекеті пайда болады. Яғни өтікен кезінде өтікен де кезінде құндарында жері болады. Енді бұл жерде Білге қаған Тоныкөк жырлары жаңағы жазба ескерткіштері жаңа айтқандай басында осы қағандардың атынан табылған жазба ескерткіштер. Бұлардың мазмұнында сол қағандардың бүкіл соғыстары, елді қалай билегені, мақсаттары сияқты маңызды оқиғалар жазып кеткен. Қорытындылай келе айтатынымыз, біріншіден түркі жаза ескерткіштері түркі халықтарының тарихын зерттеп тануда өте құнды деректер болып табылады. Түркі жаза ескерткіштерін үш топқа бөліп бөлеміз: Атконий, Талас. Және жазба ескерткіштерді зерттеу 18-ші ғасырдан бастағандығы айтылды. Және бұны көбіне зерттегенде ресей мен еуропалық ғалымдар. Түріктердің арғы атасы Ашина деп аталады және ол туралы аңыздар жетіп жатыр. Көк бөрі туралы аңыздар, бұның барлығында сол түркілердің шығу тегіне байланысты аңыздар. Және көп уақытқа дейін түркілер ішінен ақ өздерінің суларында да көк бөрінің суретін салған бейнелеген. Одан кейін түркі қағандығының құрылуы, яғни ғұндардың жалғасы ретінде Ашина бастаған тайпа, одан әрі қарай түрік қағандығының құрылуы, аварлар мен керектер мен соғыстары, бірінші түрік қағанатының құрылуы, одан кейін екіге бөлінуіне осы сияқты мәселелер айтылды. Сыртқы жаулар мен жаңағы түрік қағанаты екіге бөлінуінің себептерін айтып кетті де, оны да әлеуметтік жағдайларды сыртқы ішкі факторлар деп айтып берді. Содан кейін шығыс түрік қағанаты. Шығыс түрік қағанаты әрине мынау Монголия даласында Орхонинси ескерткіштері территориясына құрылды екен. Және оның жалпы түркілер әлеміндегі тарихы маңызы өте зор. Сол заманның өзінде бұлар мәңгі ел болу идеясын таратты. Яғни мәңгі ел болу үшін күресті. Өзінің елінің бірлігін, мемлекеттігін сақтап қалуға тырысты. Сондықтан да қазіргі біздің еліміздегі мынау ел президентінің халыққа жолдаған бағдарламаларында мәңгілік идеясы айтылды ғой. Сол мәңгілік идеясы осы түркілер дәуірінен бастау алады. Яғни Қазақстан Республикасының мәңгілік ел болу туралы біздің бағдарламамыз идеямыз есептеледі. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары ұсынылып отыр.
Türk Uzada İskeçlerin manızlığı neydi? Türk Uzadaların tüksün soğuk əlimde paşetken anızlar kimdir? Türklerin payda bolcu alıp sayanızlar. Kanday anızlar var. Bastır kağınakın tarihta oranı kazay degen siyahtı kutaklar verilir. Bunu sizler karab alıp, bizim dersi sabahında kutaklar bulamız. Yani dersin sonunda adilik dersin olurdu. Bunu da karaydı. Jaksı, osine benim dersim ayaqtaldı.